Бұл сабаққа сіз миллион теңгені қалай табу стратегиясын білуге келдіңіз. Сабақтың соңына дейін қараған әрбір адам осы салада 1 миллионды қалай табу керектігін біліп кететін болады. Сабақтың соңына дейін тыңдаған әрбір оқырманға менен крутой бонустар болатын болады. Тігіншіге оқығым келеді, бірақ ол жерде табыс бар ма, немесе бастап кету үшін көп шығын керек болар, немесе қолымнан келмей босқа уақыт өткізіп аламын ба деп, немесе тігін курсын бітіріп алып, машинкасы бір бұрышта шаң басып жатқандар бар. Ол үшін айтатын едім, ештеңеден қорықпай, тезірек бастап кету керек. Яғни сен оқуды бітіріп болдың, сол аралықта 1 ай дұрыс қиындық болады. Өйткені мен өзім бітіріп келгенде де теоретически барлығын түсінемін, бірақ өз қолым өзімді тыңдамады. Өйткені практика біздің салада өте маңызды. Яғни 1 ай кішкене қиындыққа шыдап, өз қолыңызды игеріп, біліміңізді дамытып бастағаннан кейін, кез келген жерден, даже ателье ашып, немесе үйде отырып, осы саланы бастап кетуге болады. Осы сабақты сізге декомпозиция жасап, 1 миллион табудың жолын қысқада нұсқа шығарып беретін боламын. Сәлем, мен Салия Көмек. Тігін саласында 27 жылдан астам тәжірибесі бар модельер, конструктор. Қазір менде 100 квадратан аса ательем бар, 1000-нан астам довольны клиент, 100-ге жуық шәкірт оқыттым, және де қазір еркін өз отбасымен саяхаттай аламын. Айлық оборотым 2 миллионнан асады. Қазір мен сіздермен өз шәкірттерінің результатын айтып, таныстыра кетейін. Ең бірінші Жанат ханымды айтсақ болады, ол кісі 5 баланың анасы, ата-ененің қолында тұрады. Тігін саласында өте қатты қызығып жүрген. Шәкірттікке келіп, 1 ай бойы менен обучение алып, сол 1 айдың ішінде даже соншалықты оның қызығушылығы жоғары болды ма, 1 айдың ішінде менімен бірге жұмыс жасап кетті. Бірге жаңағы даже спортивный коллекция шығарған кездеріміз болды, на продажу. Және сол 1 айдың көлемінде үйренген қыз келесі айда өзіне жеке кәсіп бастап кетті. Қазіргі таңда оның обороты 500 мыңнан асады. Кейде тіпті заказдарын таңдап алып жатады. Мынаны тігемін, мынаны тікпеймін деген сияқты. Оның өзі осы салада еркелеп жүріп, өзінің хоббиін, жаңағы арманын орындай жүріп, керемет табысқа жеткендігін білдіреді. Тағы бір шәкіртім Алия ханым. Мен өзіме осы жақтан үйреніп жатырмын. Негізі реставрацияда жүргеніме 15 жылдай болды. Бірақ бәрібір кройдан қиналатынмын. Мынаны үшін 2 күнде тігіп шықтым. Құдай қаласа енді шалбар бастадық. Бәрі ұнап жатыр, ең оңай методикамен. Маған келгенде неше жылдан бері реставрация мен ремонтта отырған екен. Ол пішуді үйренгісі келді. Келіп, 3 аптаның ішінде өзінің запросын жауып, пішу мен вечерный көйлектердің қиын сложный модельдерін тігіп үйреніп алып, өзінің ательесін ашып, жеке кәсібін бастап кетті. Қазіргі таңда өзінің көмекшісі бар, өткен жолы келіп алғысын білдіріп, өзіне көмекші алып, делегирование жасауды қолға алғанын айтты. Өйткені біздің сабақта, менің сабағымда делегирование жасауды да үйреніп кетеді. Соның арқасында өз кәсібінен кайф алып, рахаттана жүріп, ақша тауып жүр. Қазіргі таңда айлық обороты 500 мың төңірегінде. Ал келесі шәкіртіме келсек, тіпті қызық әңгіме. Менің жанымда 1 жылдай жүріп, түгелімен менің командамда болып, бүкіл навыктарды, тонкостарын үйреніп, қазіргі таңда өзінің жеке кәсібін ашып, ательесін ашып, одан бөлек детский прокат платьев отделін ашты. Кешегі Наурыз мерекелері мен 8 март мерекелерінде көптеген клиенттер келіп, прокат платьяның өзінен миллион табыс тапты. Қазіргі таңда мыңдаған клиентская база құрудан бөлек, жүздеген шәкірт тәрбиелеп отырып, делегированияның арқасында бүкіл әлемді отбасымен бірге саяхаттап жүрмін. Жылына 3 рет, 4 ретке дейін саяхатқа шығып келемін. Успешный успех сияқты ма? Бірақ бұл нәтижеге мен бірден келген жоқпын. Барлығын нөлден бір бұрышты ғана арендовать етіп бастаған болатын. Самооценка 0, үйдегілер қолдамайды, тіпті тігінші деп менсінбейді. Ал айлық табысым өте аз болды. Саяхаттау туралы даже армандамайтынмын. Шіркін, қазіргі білімімді сол кезде білсем ғой. Яғни бір бұрышта отырып, ешқандай нәтижеге жетпей, мен 25 жыл отырыппын. Инстаграм парақшасын жүргізу арқылы және өзімнің блогымды қолға алу арқылы мен көптеген нәтижелерге жеттім.
кез келген адамға бірден блог жүргізіп кету өте қиын болады. Өйткені әрқайсыңыз идеальный сәтті күтесіздер. Яғни алдарыңызға қандай да бір мақсат қойып аласыз. Мынаны жасап болайын, сосын бастаймын. Немесе менде мынандай условия болсын, содан кейін бастаймын деп. Бірақ менде ондай болған жоқ. Мен бірден қате жасасам да, дұрыс емес жасасам да, кадрым қисық болса да, историяларым вообще безобразный болса да, мен тоқтамай шыға бердім. Яғни сол тоқтамай шығудың арқасында қазіргі таңда сол Инстаграм жүргізу арқылы мен қаншама армандарыма қол жеткіздім. Ательемді кішкене ғана бұрыштан үлкен 100 квадраттық үлкен ательеге ауыстырып, көптеген қыздардан команда құрап, қазіргі таңда заказдарды еркін алатын, даже мен жоқ болсам да, мен саяхатта жүрген кездің өзінде менің командам заказды ала алатын дәрежеге жеткіздім. Кейде ойлап қоямын, осы саланы, яғни блогымды болсын, инстаграмды болсын, осы алған білімдерімді 5 жыл алдын алсам қандай болар еді деп, бірақ осы қазір бастауға маған нәсіп болған екен. Бірақ сіздерге повезло, менен білім алып 27 жыл жинаған тәжірибемді өте аз уақытта қабылдап, бір айдың ішінде курсты бітіріп шығып, келесі бір айда менен практика өтсеңіздер болады. Солай алып алып, өздеріңіз бірден нәтижеге жетіп, 1 миллион теңге табуға болатынын еретем. Ал енді сабақты бастайын. Бірінші вариант для новичков. Яғни проходимый жерден помещение арендовать етіп алып, айына 30-40 заказ алып, одан бөлек шалбар қысқарту, юбка қысқарту, замок ауыстыру сияқты көптеген ремонттарды жасай отырып, табысқа жетуге болады. Немесе үйінде отырып, Инстаграм парақшасын жүргізіп, блогыңды жүргізіп, заказдар алуға болатынын еретем. Осы вариантты 90% тігіншілер қолданады. Яғни мысалы көйлекті немесе бір кез келген костюмды 30 мыңға тігетін болсаң, яғни айына 30 заказ қабылдайтын болсаң, 30-ды 30-ға көбейтеміз, 900 мың теңге. Майда шүйде бала қысқарту, жаңағы айтып өткен юбкаларды, замогын ауыстыру деген сияқты жұмыстарды қосқанда 1 миллион теңгені оңай табуға болады. Екінші вариант садик, мектеп, үлкен организацияларға, компанияларға. Қазақстанда 1 миллионға жоқ организациялар бар екен. Өзіңізге жақын мекемелерге барып, өз ұсынысыңызды тастауға болады. Яғни кез келген мекемеге униформа қажет болады. Немесе жаңа күнделіктіге киетін мектеп болатын болса, жакет, юбкасы қажет болады. Немесе садик болатын болса да сонда жакет, юбкалары бар. Немесе мерекелік іс-шараларға әртүрлі дизайндағы киімдерді тігіп беруге болады. Сондай ұсыныс арқылы да бір заказдан 1 миллион теңге табуға болады. Мысалы, қарапайым наурызда киетін кәжекей болсын, оның тігілу бағасы 5 мың теңге болсын. Бір мектепте 1000-ға жуық оқушы оқиды. Мұғалімдерге тегін тігіп берем деп рекламалап берсеңіз, 200-ге штук заказды бір күнде алуға болады. Еще есть такой вариант. Прокатный киім тігіп, садиктермен келісіп, прокатқа немесе сатуға да болады. Мен осындай заказдарым арқылы өз табысымда 300 мыңға дейін көтеріп алған болатын. Үшінші вариант, TikTok желісі арқылы дамып, Инстаграмға контент жасау арқылы қалаңызға атақты тігінші болуға болады. Варианттар өте көп. Жеке бренд дамыту арқылы сіз өз франшизаңызды сата аласыз және де шәкірт алып бастайсыз. Осы жерде миллион емес, миллиондаған табыстар табуға болады. Және де маған келген шәкірт 100% результат алып, табыс тауып, TikTok желісімен Инстаграм парақшасын дамытып, қандай блог жүргізу керек, қандай контент жасау керек, қандай сатылымға алып келеді контенттарды, қалай жасау керек екенін түгелімен білім алып шығып, сату жолдарын үйренетін болады. Сабақ соңына келгенде сіздерге уәде етілген бонусымды беретін боламын. Бірінші бонус ол менің мастер-классыма 50% жеңілдікпен 10 мың теңге емес, 5 мың теңге болады. Екінші жеңілдік менің кәсіби тігінші болады курсыма 20% жеңілдікпен келесіз. Бұл курстың аяғында, яғни кәсіби тігінші бол курсын бітірген әрбір қыз келіншек немесе ер адам кәсіби тігінші болып шығады. Қазір сізге мастер-класс немесе курс деген батырма шығады. Батырманы басып толық ақпарат ала